Қазақстанда депозиттегі қаражатын доллармен сақтайтындар саны өсіп жатқан жоқ, яғни еш өзгеріссіз. Өйткені депозиттің орташа сыйақы мөлшерлемесі еліміздегі инфляцияны баса алмайды. Мәселен, ранкинг порталының мәліметінше өткен жылдың қараша айында депозиттегі жиған тергеніңізге берілетін банктің сыйақысы орташа 8,4% болса, инфляция 8,7% құраған. Бүгінде шетел валютасындағы депозиттердің жалпы көлемі теңгеге шаққанда 4 триллион теңгеге жуықтайды. Бұл соңғы 5 жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Нақты айтсақ, шетел валютасындағы салымдар 43%-дан 37%-ға дейін қысқарған.